Sakam kuru erikşe meyirimde Allah'ın atımen bastaymın. Orada kayşana geldi, jaulıq men oradan alastadı, karalık çılıp düşürdü. Atalıp zulda jürdün be minez kokundu durustap, bek şınğa şıga bilun gerek. Ol şun özünün boyundağı minezinizi jöndesen gana alğa çıgalasın. Erten Allah'ın mizan tarazısında en ağır tartatın körke minez bola deken. Kanday adam bolsa, en birinci boyundağı jaman minezin jöndeuge tırsa, nefsimen küresse, jene de özbey küresse ol adam jaksılıkka jetuu abdan mümkün. Minez jaksı adam keşirimdi bolup jüregin kenge saktaydı. Minezdi jöndeymin degen adam mindettirde barın ta jigerimen tәуекел etse jöndeledi. Pışakpen sılıp tastagandай sılıp tastau oňay emes. Kamşı alğanın özünde talay minez belgili boladı. Sol minezden künä tuundaydı. Kamşı arvaktın koldağı men sol jerge barıp döp diyedi. Kamşının tigeni jaksı. Odan kemtar bolıp kalmaysın. Kayta auruğun ketedi. Ömürde sonday bir sabırlı, şıdamdı, özi eñbek kor adamdar boladı. Bırak onday adamdar öte az. İbiliş ebin taup ondaylarda tuvakkısı kelip turadı. Dep ketti Ayşana. Bismillahirrahmanirrahim. Halk arasında küzülüşke tüsetindir de sonday aq küzülüş şağdaydan şıgıp jazılıp dürüstlükka keletindir de kübeyet degen akbarat alındı. Temir jol mekemelerinde kıs aylarında ırılı usak şıgındar kübeyet apattık şağdaylar men baylanıstı. Sonday aq türlü oyun sauk orındarında oyun alanlarında balalarga abay bolu kerek degen akbarat tüstü. Aldağı jıldarı şahmat sekildi basqa da öner sport türlerinen Kazak'tan köp balaları әлемге аты шығып, Kazak eli bұрынғыдан да әлемге танымал болады деген ақпарат алынды тылсымнан. Чернаевкада жол қақтығыстар болады. Ауыр ай арқылы көп деген аурулар көбейеді. Арам ас арқылы көп деген түйіндер пайда болады. Ауыл шет маңайлардан қасқырдың ұлыған дауыстары естілетін болады. Жыртқыш аңдар көбейеді. Жаңа жылға қарсы көп жерлерде жанжал туындайды. Экспода тағы да сын болады. Muz aylarında abay bolu kerek. Köp sındar bolat dep eskertu keldi. Armısızlar bugünkü zikir akbaratta Sarbay Biyeti koldoğumen kelgen körünüs. Jogarğı el biliktegi majlis zalın körsetti. Algı zalda bir tırmas siyaqtı zatpen tırmalap ötti. Jäne onun arasından adamdardı süyrep alıp кетті. Елек деген сөз салды. Одан кейінгі көрінген көрініс ұзақ шалғайдағы бір мазарды көрсетті. Оның төрт жағында төрт перде жерге түсіп жоғалды. Әлгі мазар адамдарға көріне бастады. Одан кейінгі келген ақпарат Сарық Батыр ордасында зікірде ескі құлауға шақ қалған жер үйлерді көрсетті және оның ортасында көшеде қара бұқа ма кейбірі басы шұбар сиыр ма мүйізді екен өте ашулы болды олар адамдарды қуып жүрді ұққаным аш еленбей ұмыт болған аруақтар өз ұрпағының соңына түсті сұрау келді деген сөз салды Бисмиллахиррахманиррахим таңғы зікірдегі ақпараттар Қаш сүресі 56-шы аят деген үн келді. Көкнәр ұрпақты аздыруда, ізгілікке бастаған жолға сызат түспесін. Шет ел азаматы қазақилықты мойындап бас иген көрініс болды. 28 Панфиловтың ескертіне ұқсайтын қанатын жайып, түксиіп келе жатқан батыр көрінді. Жақындатып көрсеткенде Шыңғысхан баба екен, үстінде ақ киім. Киген қолында басы үшкір-үшкір темірлері бар шоқпармен біреулерді қайырып қуып келеді. Түрлері қорқынышты арық қожықтар екен. Қолындағы шоқпармен ұрып бәрін жер жастандырды. Келесі көріністе өзге ұлт өкілі сақал ұзын қарт кісі көрінді. Басында бұрынғы кезек ақтар киетін ақ қалпақ болды. Арқасында асынған сауыты бар. Ішінде не бар екен деп қарасам, адам сияқты киім киген маймыл екен. Келесі көріністе сәукеле киген қыз көрінді, күміс құлақ бауы өте жарасымды, алты бақан теуіп тұрды. Бітпеген үйдің төбесін көрсетті.
Qatar-qatar tahtay koyuptu. Juan bürünlerdi kucerip keli jatkan er adamdar köründü. Tan zikri Kağanbay ata, ırjanşıldarının kürküsünden, qara quatından esinen aylılar, sayık mazaqtar jelkilerinden şıkar, jürekleri sızdap, sırkıray tüser, karalıktın külküleri aşçı bolar, üllerine şaytanın mazağı yalanar, köpke gülüp, kalжыndığı özüne azabın artırar, mümindirge boğtı sözlerden arkılı işçere kurttay bastar, en tümengi jandıkke aynalar. Akşam zikri kanşata, tışkanın kiyimtip jürgendigi köründü, söz buğundan kuralganmen bir ünmen beyniler. Mısıktın itke ürgendigi köründü, zamana özgerer. Köp kabatta üylerde ört kalpı var. Söz üzülgende jarıkta üzler. Ne degen ör xabarda bergen şirkin, xabarın tılsımından bilgen şirkin. Darbaza esiktere aşlasap, işinen ınjı marjan kelgen şirkin. Körünüste, jeti kat aspanga karay satı bolup jatır eken. Birinci satıda batırlar tur eken. Düngülene aynalıp, korşap, jer anağa özlerinin kuatların, jer anada alğan kuatların, özlerinin boyunda küş jügerlerin, ayıbın, ayıbarın el kalpka taratıp jatır eken. Joqarı, onan kengi joqarğı satıda dana atalarımız pana bolıp eline mına joqarğı joqarda oturgan bastıktar el bileuşilerge özlerinin beretin jaqşılıktarın ülestirip korjınğa salıp jatır eken. Bırak o yerde adam alışlar öte az eken. Üçüncü aynalısta körsetkeni jaqsı bir ülken ajayıp kemper qosaq siyaqtı bolıp döngülenip turıp bul öner segiz qırlı bir sırlı önerdin biz bilmeytin temirden tüyün tüyötin ağaçtan örüm jasaytın kamşı arkılı talay nerselerden kutluğa bulatındığın nıqtap anıqtap körsetip jatta. Al törtünşü de törtünşü joqarğını kör almadım. Sebebi əli menin oğan enbegim sınıvı kerek eken onu körü üşün. Tağda aytkanı kazak kança önerin şıxarıp jatsa misalı ol yetikşi bolatın bolsa, ol meyli prezident bolsa da, sol atabasında, misalı yetikşilik, kasiyet, kamşigerlik, ne bolmasa, atbegişilik, sol kısbegişilik, kanday kasiyet bolsa da, sol kasiyetti özü kuldanıp, paydalanıp, elge kürsetetin bolsa, ol, onun mereyi artatındığın, öneri üstün bolatındığın kürsetti. Ne sebepti mına şetelder akşanı doptan tavıp jatır, jın kış arkılı tavıp jatır arine. Al kazak özünün öneri arkılı barmağınan bal tamğan degen öneri arkılı türlü, türlü ömürge kerekti nerselerdi. Denene jabısıp kalmaytın kiyimderdi tokıp şıkaratın öneri var, adamdar var. Solardın önerlerin jokka şıxarıp jatkan kara küşterdi jeñu üşin sol önerlerdi jarıkka şıxaru kerek degen ün geldi. Matadan jasalgan kaptın içinde kürüş tolu boldı. Kaptın ağızın bir kayır koyuptı. Kürüştün ortası joğar qaray biyik köp köterilip tırdı. Осы айналасы, күріштің көтеріліп тұрған жердің айналасы, қолдың жұдырықтап көтерген сапса қорындар көрінді. Келесі ақпарат көрініс. 6 және 16 деген сан айтылды және көрінді. Бір төбеде бірнеше кітаптар ортасы ашық, жазулары майда әріптермен жазылған қазіргі замандағы кітаптар екен. Айналасында жап жасыл қазақтың өрнектерімен болды.
Ağanın zikir okuğan zikir kezinde bir ıskırıqtın dausı şıqtı. Sonda zikir vaxtında arvaqtar bir tutas bolıp, kenetten bos bolğan jerin toltırıp jatkanda bostıqtan ıskırıqtın dausı şıqar eken. Yani, körünüz, sopaqşa kelgen şeñber, onun ortasına bir zat bügüt bolıp, ortası bügülüp kaldı. Bügülüp, сөтіліп сынған сияқты болды. Со бүгілген жері турланып жатқан сайын, со бостық толып жатқан сайын, со бостықтан ысқырық даусы болып шығар екен. Сонда ол ысқырықтың даусы бостықтан босап, яғни шығып жатқанда ысқырықтың даусы шығар екен. Қыз ұл балаларды не жеп, не ішіп, не кигендерін мұқият болып, оларды бағалап, жақсы тәрбиелеу керек. Қызды қырдағы қып-қызыл қызғалдақтай, жерге қалын төгіліп, исі мүмкіп, қып-қызыл жарқ гілемдей. Ұл баланы екі қанатты тұлпарыда ер етіп жеткізу керек. Үлкен бөлмес сияқты, екен, онда өте көп адамдар көрінді. Сырты шыныдан екен, іші көрініп тұрды. Ішінде көп сөрелер болды. Ол көп адамдар со сөрелердегі заттарын алып барлығын. Экскаватордан төменге ағып түсіп жатты. Олардан соң со сөрелер бос болды. Ештеңе қалмады артынан. Орпақтары, болашағы жоқ деп келді. Керісінше, кейбір адамдар космонавт киімінде көлік айдап жүрді. Кейбір адамдар қайықта космонавт киімінде жүзіп жүрген көрініс болды. Ордаға маралы баба келді. Таяғы мен орданы аластады. Қаралық сылып түсірді. Халық қатты күйзелді. Әсіресе бас ауырып балтыры сыздаса, дәрігер жағалап шаршады. Шаршағанына қарай әділетсіздік жанын бір жаралайды. Алалап қараған соң барықсы жоқ. 30 жылдан бұрын жағдай жақсы еді. Ауыра қалсаң әлпештеп ақ төсегіне салып, тегін емдейтін. Сол күн сол ниет келмеске кетті. Алла тағала ақ телпектілердің ниетіне қарай беріп отыр. Келешекте дәрігерлерге көп сұраныс болмай қалатын күндер де болмақ. Жұмыстан қысқарып азаяр. Керісінше көзі қарақты аталы жолдағы емші тәуіп сынықшылар қайта шыға бастайды. Халық дұғалы болған соң оларға бара бастайды. Олар ата-баба дәстүрін сақтамаса қабылдамайды. Осындай қыспақ пен қиыншылыққа ұшыраған жандар еріксіз ата-баба дәстүрімен аздап-аздап қауышады. Сөйтіп біртіндеп өмір өзгеретін заман болар. Адамдар ысырап жасауды азайтқан сайын, саудагерлердің саудасы жүрмей қалады. Құдайдың құдіретімен жақсылықтар жайыла бастайды деп кетті Марал баба. Бір Алланың атымен бастаймын. Көріністе әскери киімдердің пагондарының орнында қазақша ою тұрды. 60 күн деп келді. Арғымақтай ауыздықпен алысқан қыстағы қарда түсін өзгертер түлкі дейдіп, адам мінезі табиғатпен байланыстылығын айтты. Таудың етегінде қар жатып, сай-салаға су болып ағар, табиғат тосын сыймен болар, биылғы жыл деп келді. Хайдар Дулати, Лермонтов, Толстой аталар қолдап келді, ашынған ана сөзі тау қопарар деген үн келді. Ауа райының ауысуы бүкіл әлемде болады. Күйгіліктік жанды өлтіреді деген ақпарат келді. Жол тосқауыл қоюшылар көбейді. Алдағы көп деген шындықтар ашылады. Назарбаевтың жаны өледі. Алаққан жаюшылар көбейді. Емшілік қасиеттер барлар көбісі құлайды. Рустам емшінің арпалысы басталады. Сақ болу керек. Торыдағылардың көбісі ажал кешеді. Латынша жазылған үкіметтің басшыларына да сындар тұр. Көп деген алаяқтар ұсталады. Кінбінің сиқырлағандар ашкерленеді. Мұғалімдердің сындары болады. Сал дәстүр туралы ұғымдар көбейеді. Қолдың сары майын балға аз ғана бал мен пияздың суын араластыру керек. Сонда көкжөтелге жақсы әсер береді деген ақпарат келді. Бір ер адам көрінді, қолында қораға ұстайтын, сыртында шамысы бар, фонар шам ұстап кетіп барады. Ол фонармен жолды көрсетіп келеді. Артындағы адамдар үшбұрыш боп қатар-қатар келе жатады. Жарықтан адасып қалмайық деп бір-бірінен қалмай келе жатты.
Келесі көріністе Баянбай ата ордасының ауласы көрінді. Далада қазандықта от жанып жатыр. Маңайдың бәрі әппақ қар. Сол орданына күзетіп түрген арыстан және жас көксұр қасқыр отырды. Екеуі екі жақта күзетіп отыр екен. Келесі көріністе манекенді киіліп тұрған тігіліп бітпеген күртеше көрінді. Қойдың терісін иіліп, содан былғары тон тігіп бастаған екен. Екі жеңі мен етегін тігу керек деп әйелдер кезек-кезек көріп жатты. Ата жолдағы әйелдер болды. Бисмиллахир рахман рахим. Көктөбе тауларында ақ барастың ұяларын көрсетті. Дала кезіп, тау басып, сергелденге салынып, адасып жүр ұрпағым. Қасиетті мекеніңді ұмытып сен алмасын. Ақ барақ бәрін көтереді. Жақсылық пенен жамандықты. Табан тазармай, ой тазармас. Келесі бір көріністе қатты үлкен қара қиын көрсетті. Асманға шын көтеріп тұрған. Бір кезде көктен бір қылыш сияқты, ұзын қылыш сияқты сары нұр келіп қағызарып өтті. Тағы бір көріністе үш қобыз тартып отырған аталарды көрсетті. Осы зікірде көп алаш қайраткер аруақтары келді. Киелі торғай жерінде аруақ бас көтеруде уақыт келді деп келді. Айшана белгісі мен ақпарат. Пәктық пенен тазалық айнасы бола білген күнінде Айшананың ақ қасиет ашылар тәрбиелі сұлудың бойынан. Қазақ жерінде қолөнер түрлері дамып, тиру алаша тоқитын шеберханалар есігін айқарашар. Басқа ғаламшардан жер бетіне түрлі құрылғылар түсер, таң қалдырып қалқықты. Аяқ астынан жүрек сыр беріп, қиналып көз жұматын әйел заттары көп болар 35-50 арасында алдағы күндері. Қолқа қабынудан асқынған жазылмайтын ауру түрлеріне тап болар шылым шегетін ерлер менен әйел заттары. Шырағың сөнбесін деген бар, көптеген отбасында қайғылы оқиғалар жиелеп ел есеңгірейтін кез болар. Жастар оянып, есін жиып, тегін іздеп, ата-баба мекеніне табан тіреп, үлкен кәсіптер ашылар. Садақаңды сауыңда бер деген бар. Құрбандық қатын құрам оқылып, сауап жиса, жол ашылар пенденің деген ақпарат алынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қаншама айтыс тартыс сотта отқа салып қақтаса да көніп, көзін қайтадан тырнап ашып, өз жағдайын тіпті ойламай, жанында пида етуге дайын халқына жараса, айнымағандар, айбындылар жетеді мұратқа. Бұл әрине санаулыларға, бірақ әлі сондай күн келіп кіреді. Олардың жүзі мыңға татып, жолдан айтақтап өтіріп, көшіріп дегендей абалаушылар бос сөз болып қалады. Соған кейінде тәуісіне келгенін қалаған Құдай кеңдеу кешірімді, өте шыншыл, сөзді рас, өзді рас деген Абай атамыздың жолын ұстанып, заманының данасы болатындардың аталы жолын алар жақсылық көп. Бір ақ ата бабасына, Құран қатын бағыштатуының өзі үлкен сүре жол. Аруағын зынданнан шыққандағы қуанғаны, Құдайға жаққаны, шат болғаны талай жақсы іске бастап апарады. Көкірек көзін ашады, рухани ағарып тазарады, содан жақсылар дүниеге келеді. Қазақтың сардаласы өзінің Құдай берген нұрымен бүкіл әлем тазартады. Қатесіз сөз таза ақылмен дүние өзгеріп, жамандар құм қабады. Жарық келіп кірді, нұрың еселенсін, патша көңілің аппақ болсын, жүрегің мейірімге толсын, ханың тағында, атаның төрінде болсын. Адамның ішкі ағзасы өзі апартындағы түсірілген сүрет көрінді. Осы сүретте қаралтым болғандықтан қай ағза екенін тани алмай отырдым. Сол сәтте бала жатыры деді. Осы жатырда бір-екі жері нүктелер қаралтым болып көрінді. Келесі көрініс пирамида сақты тау көрінді. Таудың төбесінде кішкентай дүрбінің әйнегі дөңгелек болып көрінді. Осы әйнек дөңгелек
Birazdan keyin aynanın beti sıyaqtı anık köründü. Osı aynanın arğı jağında körnüster boldı. İşinden maymılğa uksaydın janvar köründü. Темир көпір көрінді. Темірдің үсті көпірдің тұлпар сияқты болып, тұмсығы, түйенің тұмсығы сияқты. Көпірдің асты қалын қарамалдар болып, көпірдің үсті мен асты бір көпір болып тұр деп келді. Индия жеріне төбеден Индия шайы төгіліп шашылып түсті. Сонда баяғы кезде Индия шайы өте сапалы болған деп келді. Қазір кезде Индия шайын қарайтып, бұзып алған деп келді. Дүнген халқы баяғы заманда Қытай халқы салт-дәстүрін ұстап жатқан заманында, сол Қытай салт-дәстүрін теріс бағалап, Қытай халқынан бөлініп шыққан деп келді. Тау тасқын сулардан су ағып жатты. Төбе тастарда қалын талдар бар жерде қаралықтар көрінді. Қаралықтар көрініс екі ірі адам бейнесінде көрінді. Сонда екі адам бейнесінде қаралық таудан тасқын сулар ағып жатқан сулардың ішіндегі су перісін сүзіп алып, о су перісіне қысым жасап, үстіндегі сулы пердесін шешіп, жазалап, жалаңаш қуып жатқан көрініс болды. Ордаға Дінмұхаммед Қонаев келді, қалам мен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Қаншама жылдар бойы қазақ халқын басқа ұлттар басқарып келді. Қазақ бұған үйреніп те кетіп еді. Бірақ аздаған көзді ашық қазақтар қарсылық көрсете бастады. Ақыры Алланың бұйрығымен мен ел тізгінін ұстадым. Халықты ойладым. Толық отырықшы болу үшін 40-тан артық қала салуға мұрындық болдым. Талай жер көршілерге өтіп кетті. Оған билік ырық бермеді. Осы жердің талай бөлігін әртүрлі жолмен Әр түрлі айла амалмен сақтап қалдық. Кейінгі жағдайды өздерің білесіңдер. Ендігі қазақтың жағдай жақсара бастайды. Оған себепші аталы жолдықтар. Солардың жасаған іс-әрекеті халықтың көзін ашады. Қазақ жоғалған діліне қайтап оралады. Бір қазақ, бір қазақ дейм деп алады. Қысылса қолын созады. Зухра екеуміз аруақты білдік. Біз оны құпия ұстадық. Бірімізді бірімізді шүкіріп тазалап алатынбыз. Құран оқуды үзіп көргеніміз жоқ. Нәпсімді үнемі ауыздықтаумен болдым. Нәпсімді ауыздықтағандықтан балалы да болмадым. Менің заманымда да некесі туған балалар болған. Менің ұрпағым халық. Мен өкінбеймін. Атым ешқашанда өшпейді, ұмытылмайды. Аталы жол жаңартып жатыр. Деп кетті Дінмұхаммед Қонаев. Altyazı M.K.